Кешіріңіз достар, көңіл-күй қалай, бәрі жақсы ма? Бірден сұрақтан бастайын. Залда шетелде демалған адамдар бар ма? Бір рет болсын өмірінде. Мен жақында шетелде демалдым. Қырғызстанда. Чолпан-Ата деген қалада. И сіздерге айтарым, шетелдің атмосферасы бөлек екен. Адамдары басқа вообще. Кішкенеден кейін Қазақстан сағынасын. Сіздерге айтарым, бір жыл ақша жинап Мальдивада демалғанша, лучше бір рет обед ішпей Чолпан-Атаға барған дұрыс. Жалпы мен өзім демалған кезде көбінесе интернетте отырып комментарийларды көп оқимын. И байқағаным, қазақша мен орысша комментарийлар вообще ұқсамайды бір-біріне. Орысша даже хейт жазған кезде ол мәдениетті естіледі. Мысалы, бір стендаптың астына былай жазыпты: кажется, этому комику нужно разнообразить репертуар и шутить на более разнообразные темы. А қазақша былай жазды: ишак мал. Түсініктірек шығар былай. Мүмкін олай жазғысы келген шығар: кажется, этому комику нужно ұзақ ишак мал. Еще байқасаңыздар, қазақша комментаторлардың ішінде андай әзілқой жігіттер болады, или қыздар. Олар былай жазады: очень нравится ваш контент, следим всей семьей из Германии, привет из Берлина, деп бере салсан, я. Сонда приколисттар. Жалпы, менің бір досым жақында 2 ай бұрын үйленген болатын, и недавно ажырасып кетті. И содан кейін мен ажырасқаннан қатты қорқам. Жоқ, мен әйелімді қатты жақсы көремін, бірақ мен ажырасқаннан қатты ұялам. Тамададан ұялам. Love Story түсірген жігіттерден ұялам. Тойда 3 рет киім ауыстырып билеген Айкөркен би тобынан ұялам. 40 минут бойы тілек айтқан апалардан ұялам. Еще байқадыңдар ма, тойдағы апалардың тілегін ешкім анандай тыңдамайды ғой. Никогда былай болмайды, тойдан кейін 2 адам шығады да бүйтіп: Салима апаның тілегі дерске кетті. Ана 27-ші минутта керегелерін таудай биік болсын деген қалай айтты. Мәруаш апа шырыды я бүгін. Ашық аспан ол бақыт дегеніз банально. Айтпақшы, келін, семьямызға қош келдің. Рахмет. Жалпы мен зерттедім, оказывается, ажырасудың ең көп кездесетін причинасы ол туысқандардың, жас жұбайлардың өміріне араласқаннан екен. Осыны оқығаннан кейін мен бірден туысқандар деген группадан шығып кеттім. Жоқ, мен оған дейін де шыққым келген, потому что бізде туысқандар группасында көп адам бар, и каждыйын туған күнмен құттықтау керек. И мен шаршап кеттім уже. И бұрынғы андай құттықтауларды алып, копировать етіп, вставить етіп отырдым. И бір рет қарамайды жаза салам ғой. Вставить етіп: Марат аға, туғаныңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын, аман есен жаныңыз қалып, босаныңыз деп. И ол да походу оқымайды до конца. Амин, рахмет деп жүрді. И вот мен Найманмын, әйелім Шымкенттен. Жоқ, анекдот емес. Серьезно. И бір күні өзбек, орыс, и мен әйелім. Жоқ, қалжыңдап отырмын. Шынымен мен әйелім Шымкенттен, бірақ Шымкенттен болғанымен андай кәдімгі қаланың қызы болып кеткен, орысша сөйлесетін қыздар болады ғой. Бірақ иногда шымкенттігі көрініп қалады. Мысалы, заведениеда отырады да: так, у вас есть фетучини, дейді. Нету, дейді. А Альфредо? Сосын нету. Карбонара тоже нету. Өләне жеміс. И сондай, жалпы, он не үшін айтып отырмын, өйткені мен әйелім вообще экономить ете алмайды. Оған бір мысал, ол может Яндекста таксистқа чаевые қалдыруға. Мен даже Яндекста звездочка әзер қоям. Можете поставить оценку? Ой, әзер қоям. Уже 1,5 жыл болды, мен әйелім жұмыс істемейді. И оған андай айтайын деген ғой, енді жұмысқа кіру керек деп. И намектап айтқам, негізі Алия продукты қымбаттап жатыр деген. Ой, я байқадым. Негізі квартираны төлеу қиындап барады. Ой, түсінген жоқ, сосын айтсам, негізі семьяда 2 айлық болған дұрыс деп айттым. Ол тұрды да маған: сен 2-ші жұмыс деп қиналып қалмайсың ба деді. И рахмет. И жұмыс істемеудің кайфына кіріп алды. Андай бүкіл дорама, кино, сериал бәрін көріп сады. Бір күні үйге келсем, рухфайтинг көріп жатыр. И маған айтады: Асқат, сен тамағын жылытта бер, мен Мапауқ пен Дики Даниярдың бойын көрем дейді.
жұмыс істемеген соң күні бойы тиктокта отырады, андай мынау сен ғой деп маған видео жібереді. Еще мынау сен ғой деп маған видео жібереді, сосын неше түрлі видеоларды намектап жібереді. И көп комментарий жазады. И менің ойымша, анау Нургалиев деген бар ғой комментарийда. Ол менің әйелімнің аккаунты сияқты. И намектап маған бір рет видео жіберген, бір блогер өзінің әйеліне машина алып берген видео жіберді. И мен оған сол кезде резко шүкіршілік түрі уағыз жібердім. Еще бір видеоның астына мені белгілі қойыпты. Андай намектап: вот, привет из Мальдив, всей семьей переехали на Мальдивы, спасибо мужу, деп бере салсан, иә. Типа солай жазған ғой. Мен айттым, неге өтірік айтасың дедім. Олай жазбасайшы деп комментарий жаздым. Ол маған жазып жүрді, ишак мал деді. Жалпы 19 миллион қазақстандықтардың ішінде мен мамамның ойынша КНБшниктер именно маманы послушивать ететін сияқты. Енді кішкене қауіпті темаға сөйлесеміз ғой, ол андай қорқып сөйлесе бастайды. Ана жол маған звондайды: Асхат, сен праваны не істейтін болдың дейді. Мен айттым, сол сатып алатын шығармын деді. Ой, тыныш. Телеграмға жаз деді. И бір рет андай звондайды маған: Асхат, что-то біздің үйде Wi-Fi тупить етіп жатыр дейді. Мен айтам, біздің депутаттар сияқты ма дедім. И ол мені заблокировать етіп жүрді. Менде осымен бітті. Қымбатты достар, көп рахмет.